12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Бақыт кілті бағдарламасының бүгінгі шығарылымын жас келін, әрі жас маман, аяулы ана, еркін күрестен Қазақстан чемпионы Ғалымжан Жақсыбектің асыл жары Айнұр Баяуы арнаймыз. Айнұрдың Бейісовтер әулетіне келін болып түскеніне 5 жылға жуықтады. Жолдасы екеуі бүгінде екі қыздың ата-анасы атанған. Жас келін жаңа отбасына сіңісіп, жақсы келін атану жолында кедергілерге кездесіп, біршама қиындықтардан өтеді. Сол ауыртпалықтарды еңсергенде ғана ол бақыттың кілтіне ие болмақ. Бүгінгі кейіпкеріміз жас, жаста болса әрекетшіл. Иә, әрекет түбі берекет демекші, жақында ғана медиа мектебін ашып, болашақ жас мамандарды даярлауға білек сыбанып кірісіп кеткен жайы бар. Айнұрдың болашаққа жоспарлары анық, мақсаты айқын. Үйімен жұмысының ортасында жүгіріп жүріп, көп істі тындыруға асығады. Бұл ретте көмекшім де, ақылшым да енем. Сол кісіге көп арқа сүйеймін, дейді ол. Я қымбатты көрермен, Айнұр бізге бүгін пысық келін айдарында өзінің ас үйдегі қабілетін көрсеткісі келіп отыр екен. Оның ішінде қазақтың ұлттық тағамының бірі құрт әзірлеуді көрсетпекші, иә? Айнұр. Иә, құрт енді кез келген адамның жақсы көретін тағамдарының бірі. Бала болсын, үлкен кісі болсын, жақсы көреміз, сондықтан үйде бала болғандықтан үйде ешкі сауамыз, олардың ешкінің сүтінен айран, сүт, сонымен қатар құрт жасаймыз. Құрт бәрімізге ұнайды, дәмі ешкінің сүтінен жасалған құрт тіптен тамаша, дәмі қазір дайын болғанда көрсетемін сіздерге, дәмін татқызам. Ешкінің сүтінің өзі негізі адам ағзасына өте пайдалы деп жатады. Тіпті айтады ғой, ананың сүтінің құрамымен бірдей пайдасы зор дегендіктен, ешкіні ата енем, ата әжеміз бәрі соны құптап, сиырған қарағанда ешкіге пішімі жағынан да салғанға ыңғайлы, пайдасы да зор өзі. Енді Айнұр, өзің келін болып түскеніңе көп бола қойған жоқ, 5 жылдың шамасында. Енді әлі де сені жас келін, бала келін деп қарайды үлкендер. Осы келіннің, қыз баласы келін болып түскеннен кейін ең бірінші қандай міндеттерді білу керек? Сізбен толықтай келсем, енді балалықтан аналыққа сезініп, енді ғана бой түзеп, үлкендерден ақыл өсиеттерін тәрбиесін алып келе жатқан жас келін деп есептеймін. Келін ең бірінші түскен жерінде отбасының, сол үйдің тыныс тіршілігінің не ережелерін білу керек деп ойлаймын, өйткені ол жаңа ортаға келді. Ал соның бәрін таныстыратын ережені түсіндіретін, кім қаншада тұрады, кім қаншада шай ішеді, кім қаншада жұмысқа кетеді деген секілді, соның бәрін абысыныммен енем түскен кезде бірден айтып, осылай-осылай, тіпті біздің өз үйімде ішкен тағамдар, дайындаған тағамдар бұл отбасыда ұнатпауы мүмкін. Мүлдем денсаулықтарына жарамауы мүмкін деген секілді, сол үйдің бірінші тыныс тіршілігіне бейімделіп, сол тыныс тіршілігінің ережелерін білу керек деп ойлаймын. Одан кейін барып, ата енен ең бірінші құрметтеу, сыйлау, сонымен қатар сәлемін түзу болсын дейді ғой. Сәлем беріп, сосын сәлем беріп, келген қонақты жылы шыраймен қарсы алып, алдына бауырсағым, бауырсақ айтады ғой, бауырсақты шас жерде, ыстық шайымды берсем болады. Құйы жерде, сүт қатқан. Сүт қатқан. Ешкінің сүті. Соны берсем болады, жетеді. Ішімен де келген адамның келін деп келеді екен ғой. Қабағына қарай келді ғой, есімді. Үйде келіні бар деп келеді, шайын ішем деп келгендіктен, олардың шайын баптап, алдына бар тәттіні, бар жақсыны беруге тұрсамын. Сол міндет деген, аса қатты міндет жоқ деп ойлайып, ең басы өз үйін, осы отбасы мүшесін өз жақыныңдай қабылдай білсем болды. Бәрі оңай болады. Бәрі оңай болады. Ал енді ата-енеңе сәлем саласың ба?
Күнделікті ма? Күнделікті болғанда, жұмыстан келеді қой, бізде мамалар күн суткаға, түнде соқта қонып жұмыс істейтін болғандықтан бір-бірімізді бір түн көрмейміз. Сол кезде міндетті түрде сәлем берем, үйге келген, кез келген қонаққа, туысқандарымызға, туысқандарымызға сәлем беріп, қарсы алам. Сәлем берген күшті қой? Батасын аласын. Батасын аласын. Тілегін аласын. Ең оңай. Керемет сенің есіңде қалғаны қандай бата? Соны кендер беру жатады ғой. Сәлем салғанда бір. Ең бірінші, үлкен әжемнің батасы, өркенің өссін, ұлтап дегені санамда жатталып қапты. Ең алғаш келін боп түскен кезде жан-жағына жалтақтайсың. Әркімнің жылы сөзі, қолдауы, қазірге қарағанда, мысалы, 5 жылдан кейін қараған қолдауы, бірінші жылға қарағанда өте мұқтаж боласың, соны іздейсің, күтесің, сондай өзің үйімде жалғыз қыз болып өскендіктен, бар назар менде болғандықтан осы жерге де мен назарланып, жылы сөзі, мейірімді, махаббаттығы мұқтаж болдым да бірінші жылдары. Сол кездегі әрбір жылы сөз менің әлі күнге дейін жадымда сақталып қалған. Үлкен әжемнің ұлтап, өркенің өссін деген, қайнатамның бақытты бол деген, ең бірінші сөз қайнатама берген сәлемім, қайнатамен енеме ұлтап, бақытты бол деген сөздері. Жылы де екі қызын анасысың, болашақта Алла қаласа ұлды бол бізде. Енді сөзің аузыңда өзің жаңа жалғыз қызбын деп қалдың ғой бір үйдің. Еркелеп өскен, еліктің лағындай болып еркелеп өскен бір үйдің жалғыз қызына өзге үйдің босағасын аттап келін болуды. Қалай енді? Қиын емес пе бір? Әрине оңай деп айту өтірік шығар. Кез келген жаңа түскен ортаға, көп кішкентаймыз оқуды енді бітіріп келген, әлі баламыз, жасымызда не бір жұмадан енді асқан, қиын болды. Осы қиындықта осы үйдегі ең бірінші, екінші мамам, енемнің ролі өте күшті деп айталам, өйткені сол отбасыға тезірек сынып кетудіңге жылдамдатуын, отбасының мүшесі екенін сезіндіру, осы үйдің мүшесі екенін сезіндіру бірінші енеге жүктелетін секілді. Көп байланысты екен. Енді Айнұр қара, қыз өз үйінде кезде анасы енді бар жақсыны қызына болсын дейді ғой өз баласына. Сені барлық жақсы жаққа баулыды, тәрбиеледі. Енді сен келін болып түскеннен кейін енең саған бәрін қайтадан үйретіп жатыр. Енді осы ана мен ененің тәрбиесіндегі айырмашылық қандай деп ойлайсыз? Аса жер мен көктей деп айта алмаймын. Өйткені екеуі де саған жанашыр, екеуі де саған тілекші, екеуі де сені жақсы көріп тұрады. Екеуінің де тәрбиесі, айтатын әңгімесі бір, тек жеткізу әдісі басқа. Жеткізу тәсілі басқа да. Ал мысалы, өз мамамның кейбір айтқан жерін, маманың айтқаны бәрібір май ғой. Біреуін еске алып, бір жағынан тілің алса, бір жағынан шығып кетеді, қош мама деген секілді, еркелей саласын, тастай саласын, қош, кезінде сон мама, нан еле, нан жай дегенде, қош мама, сен кеме, дегенде, жарай деп енді қимайды ғой, мен не істегенін сөйтіп қоя берді да, өзі басына түскен кезде өзін үйрену аласын, жақсы жерге барсан, бәрбір өзін тұрсасын деп біледі ғой тұрсатынды. Сөйтіп мамам көбірек бұлай барған жерінде ең басты ата енеңді сыйла, құрметте, қарсы келме, келіндік қызметіңді атқар, таза болсын, келген қонақты жылы шыраймен қарсы ал деп өзінің келінге дайындап жіберді. Ал мұнда мен ол нәрсені өз үйімде көрген жоқпын ғой, келіннің істейтін тірліктерін. Ал мұнда мамам енді соны практика жүзінде көрсетіп жатыр да. Өз мамам оны теориялы жағынан дайындап мені барынша баптап жіберсе, ал енем практикаға көбірек тәжірибеден өтіп барын көрсетіп жатырмын да. Екеуінің айтатыны, бірақ тілейтіні де айтатыны да барлық бірдей, тек жеткізу тәсілі басты. Енді көрдің ба, анаң сені өзге үйге бейім деп дайындады, ал енең сені өз үйіне бейім деп дайындады. Мен осы құрт секілді әрқашан бейімделгеніне ығына жығылып, ең бастысы мен андай
айтатындар жақсылық қой. Өркені өссін, қолы бес аспап болсын деп, екеуі де барын істеді. Солай, мен де олардың айтқанын бұл жұтпай орындауға тырысып жатырмын. Неге отбасының бақыт кілті еркекте деп айтпаған? Балада деп айтпаған? Неге әйелде деп айтқан? Иә, мен сізбен толықтай келісем. Бақыттың кілті әйелде, бана жақсы үйге келін түскен келін, жаман үйге келін түскен келін келсап дейді. Яғни барлық отбасына қатысты заттардың барлығы да осы келінмен байланыстырып қойғанда, келін бір осы түскен шаңырақ болсын, кез келген әулеттің болсын, ол айнасы. Айнасы сол келінге байланысты сол әулетті қабылдайды. Өйткені барлық, яғни практиканы іске асыратын қалай үйретті екен деген секілді, келіні не біледі екен деген секілді барлық істі келінге аударып қойған. Ер азаматтың рөлі ерекше, ол бірінші, ол әйел адам оның артында, дегенмен де соның көркін, отбасының көркін ашатын, шырайын келтіретін, оның татулығын, бірлігін одан сайын көркемдете түсетін ол әрине біздің қолымызда деп ойлаймын. Және де оған келіспейтін ер азамат жоқ шығар. Бірақ андай. Бұл жерде әйел адамға ақылдылық керек пе, қулық керек пе? Екеуде. Тек ақылмен шеше алмайсың. Әйелдік мен түсінбейтін басында, не қулық, неге алдайсыңдар сонда, өтіркілесіңдер ма сонда деп түсінбеймін ғой, енді баламын ғой. Сосын енді уақыт өте келе қулықтың да керек екені, ақылдың да жөнімен айту керектігін байқауға болады екен. Біз анау қу дегенге жаман ойлаймын. Иә, бірден жаман ойлаймын. Жаман сөз сияқты болып оның жақсы жағын пайдалана білсе, өмір тіпті отбасындағы береке одан сайын артады екен ғой. Енді Айнұр, қазір өзің жас болсаң да бас болып медиа мектеп ашып, жастарды, иә, журналистика жолына баулып жатырсың. Тағы қандай бағыт, қандай салаларды қамтисыңдар ол жерде? Медиа мектептің негізгі мақсаты балаларды шығармашылық тұрғыда дамыту. Ол мектепте тек журналистика емес, біраз бағыт қарастырылған. Актерлық шеберлік мастер-класстары болады, ораторлықтың, шеберліктің мастер-класстары. Яғни бала кез келген ортада тосылмай сөйлеуге, ұялмауға, камерадан қысылмауға үйретеміз. Қазір көп балалар, өзіңіз де білесіз қой, әлеуметтік желінің қарқынды дамыған заманды, оны қатар бірге алып жүрмесе, оны жоқ деп көзбен жұмып алып тастай алмаймыз. Өйткені бала соған, бала мен қоғам сол әлеуметтік желіде отырғандықтан оның пайдалы тұсын біз алдыға тартқымыз келеді. TikTok болсын, Instagram болсын, сол жерге балалардың өзінің шығармашылық өнерлерін көрсетіп, соларға видеосын салып, сол арқылы қызығушылықтарын көбейтіп, болашақта соған жол сілтеу. Болашақта сол өзінің актерлік шеберлікке, кастингке барған кезде де ол қазірден бастап үйренсе сол дүниеге, ертең кастингтен ойнап жүріп өтеді ғой. Қазір мүмкіндік көп, тек әр нәрсенің тек жаман жағын емес, жақсы жағын пайдалана отырып, оны болашаққа, өзінің жаның қалауын дұрыс пайдаланса, өте тамаша болады деп ойлаймын. Және соған балаларды, аналар да айтады маған, күн қазынан қара кешке дейін TikTok түсіреді, қоймайды соны бір жөнге кетірсем екен деп келет. Сол кезде TikTok-тың де оның өзін әдемі сөйлесе, әдемі жеткізсе, әдемі қимылдаса, бала одан сайын шабыттанады, одан сайын келгісі келеді, одан сайын түскісі келеді деген секілді. Біз тек баланы жаман жаққа бұрылмау үшін шығармашылық жағынан дамытып, оны дұрыс бағыт бергіміз келеді. Мінекей, құрметті көрермен, Айнұрдың жайған құрттары, иә? Дәмін көргім келіп тұр, құрт жақсы, білмеймін не өзімше. Әзір дайын емес, бірақ дәмі қазірден бастап, тіпті дәмді бола. Ешкінің сүтінен дегеннен кейін ше. Бір әуестеніп. Иә. Жеп көрген бе едіңіз осы күнге дейін ешкінікін? Бір ата екен, иә, жұмсақтау болады екен, иә? Аха, жұмсақтау сосын. Сиырдың несіне қарағанда. Иә, жұмсақтау.
Я құрметті көрермен, біз жаңа сұхбат барысында Айнұрдан бұл үйде ешкі барын білдік. Сондықтан Ғалия ханымды осы ешкі саудан бізге шеберлік сағатын көрсетіңіз деп қолқа салдық, иә? Қалай сауасыз жалпы ешкі саудың өзінің? Ешкіміздің аты Майя. Ешкіні күнде сауамыз азанда. Қазір мені жем сұрап тұр бұл. Бірінші ешкіні сауардың алдында емшегін жақсылап жуамыз. Суын төгіп тастады. Ешкіні сүртеміз, жақсылап сүртіп аламыз емшегін. Емшегін бит уқалап-уқалап сауа береміз. Ешкінің сүті жалпы емдік қасиеті мол. Ешкінің сүті ананың сүтімен бірдей болады. Құнары көп. Қазір қысқа қарай сүті қою болады. Айрандарына қасып тұрады айран үйтсен. Балаларымызға сүтінде қаймақ сияқты болады. Сол ешкімізді күнде сауамыз, уақытылы жемін беріп тұрсаң, сүтін жақсы береді, жемін шөбін. Уақ малдарымыз да бар қасында. Енді Ғалия ханым, бұл бізде келіненен топырағынан деген айдарымыз. Бүгінде өзіңіз екі келінің енесісіңіз. Келіндеріңіздің қандай қасиетін жоғары бағалайсыз? Келіндерін бір жақ жері қарсы келмейді. Әйтеу үйдің кірлігін бәрін өзі істей береді, айтқызбай. Ешкі сауды анда-санда сауғызамыз, өзіміз кірісіп кетеміз, үйдің кірлігін істеп атыр деп. Майя, майя. Өзіңізге қаншалықты ұқсатасыз Айнұрды? Сізге ұқсайтын қасиеттері бар? Білмеймін, өзіміз шыдамсыздауымыз. Енді адам сыйластығы, несі жақсы келініміздің. Үйдің тірлігінде өзі шебер, тамағын бәрін өзі істей береді, айтқызбай. Жақсы енді, басқа не айтамын? Түрлеріңізде де ұқсастық бар сияқты маған? Ұқсастық бар. Негізі ерлі-зайыптылар бір-біріне ұқсайды ғой. Біз жолдасымыз екеуміз ұқсаймыз, кіші балам маған ұқсайды. Немерелеріміз өзімізге тартып жатыр ғой. Ғалия ханым, енді бұрын апалардан естіп жататын біз ғой. Қолдағы бала ыстық болады, немере ыстық болады деп. Сол сияқты сізге де қолдағы келініңіз ыстық шығар, иә? Әрине ыстық болады. Үлкен келінім қолымда 5 жыл тұрды. Кіші келінде уже міне 5 жыл болды. Олар Алматыға кеткелі уже біраз жыл болып қалды. Үлкен баламыз докторантурасын бітіріп, жұмысын істеп жатыр. Үлкен ұлымда 3 ұл бар. 2 ұлды осы жерде туып өсірдім, олар да ыстық. Қазына екеуі бізге тәтті, көрмесек қалмаймыз. Шуласа айқайлап қоямыз анда-санда. Сонда да ыстық болады ғой, көрмесек сағынамыз. Енді айтады ғой, немере бала балдан тәтті, немере жанынан тәтті дейді. Иә, тәтті. Ыстық қатты тәтті ма? Анда-санда айқайлап қоямыз, мыналар ұрса, одан сен жанымыз шығады ғой. Тәтті болады әрине. Ата-анасы тұрса, соған не қылып тұрасыз ба? Жүрегіміз ауырып қалады. Сіздің қызыңыз ау деймін, мына? Иә. Аты кім? Атым Айчкан, аты кім? Аты Зере. Зере. Қазір ұйқыдан тұрып, осыны ашамын деп тұрмын. Рахмет. Бүгін әдемі сұхбат құрып, шеберлік сағатын көрсеттіңіз бізге. Лайым дастархандарыңыз жақсылыққа жайылып, мерекелі күндеріңіз көп болсын. Өздеріңді еңбектерің алға баса берсін, жемісін көре беріңдер. Рахмет сізге. Ұрпақтан ұрпаққа жалғасып бізге жеткен дәстүрдің бірі сәбиді қырқынан шығару. Қырқынан шығару дәстүрі бойынша баланың туғанына 40 күн толған соң, оны ыдысқа 40 қасық су құйып шомылдырады. Кейіпкеріміз бүгін бізге осы дәстүрдің жөн жоралғысын көрсетпекші.
қырқынан шығару несі қазақтың ырымы, баланы қырқынан шығарардың алдында, ақы сырқмалы. Бірінші 40 қасық су құйып аламыз. Сосын суға күміс, тиін, құмалақ барлығы салына береді ырым бойынша. Күміс, күмістей болып әдемі болсын, бай болсын, көркем болсын деп суға салады ырымы бойынша. 40 қасық суды бірінші құйып аламыз. Әр қасықты әр сөзбен айтып отыру керек. Қызымыз көркем болсын, асыл болсын, сымбатты болсын, иманды болсын. Айта беріңдер, қыздар. Дені сау болсын. Ақылды болсын. Ақылды болсын. 40 қасық құйылар, иә. Үйтіп баланы шомылдырамыз қазір. Ана баланы маған бер. Ұстап отыр. Бисмиллахиррахманиррахим. Бірінші басынан бастаймыз баланың. Бисмиллахиррахманиррахим. Солым береген. Басынан бастап, арғай денесінің барлығын жуамыз. Көздерін, құлақтарының артын, денесінің барлық дұрышына, ұшына, құлағының ішіне барлығына су тию керек. Бисмиллахиррахманиррахим. Өстіп шомылдырып баланы арғай шомылдыра береміз. Қолдарының саусақтарының арасына дейін жүру керек, аяқтарының саусақтарының арасына дейін барлығы на су тию керек. Бисмиллахиррахманиррахим. Сөйтіп суға арғай салып салып алса болады. Су, бала сумен өсет, сылаумен өсет. Аяғына. Мә, болды міне. Енді ырымын жасаймыз қазір. Бірінші шашын аламыз. Қағаз әп кел. Шашын алған екен тырнағын аламыз. Қағазға бөлік жинаймыз. Қырқынан шыққан шашты, тырнақты, оны бөлік сақтап қоямыз. Мамасы иемізіп отырып, сосын асықпай алады. Біз ырымын жасаймыз. Шомылдырып болғаннан кейін, ішіндегі күмісті, тиынды балаларға тарат береміз. Осындай қуаныштар көп болсын, балапандарымыз көбейе берсін деп. Міне, ай көркем. Ал қыздар, сендер де бізге көп бала әкеле беріңдер, немерелер. Көбейе беріңдер, өсе беріңдер. Мә. Мал, бір-бір сақина алыңдар. Ырым болсын, қыздар. Өбірлі-шүбірлі болыңдар. Отбасылық бақыттың басты шарттарының бірі шүкіршілік пен қанағатшылық деуге болады. Я ерлі зайыпты қолда барына қанағат ете жүріп, шүкіршілігін көп айтса, ол шаңырақтан шаттық үзілмесі анық. Ал жас жұбайлар тату тәтті өмір сүрген жағдайда, балалары да бақытты болары сөзсіз. Себебі өсер ұрпақ әке мен шешенің мейіріне шомылып, ата мен әженің бауырында сыйластық пен береке бірлік саясында өссе, одан болашақта тәуекелшіл, мақсатшыл азамат шығады. Бейсіфтер әулетінен біз осындай мейірбандылық, жылылық пен қамқорлықты сезіндік. Үлкен шаңыраққа кіші келін болған Айнұрға артылар жүкте ауыр. Себебі келім кетім қонақты күтіп алып, шығарып салу, атыненің қас қабағына қарау, жағдайларын жасау, жары жұмыстан келгенде жарқырап қарсы алу, балаларын жетілдіру. Мұның бәрі үлкен жауапкершілікті талап етеді. Бірақ бақытым үшін күресем, бақыттың кілті атанам деген кейіпкеріміз үшін өз айтқандай түк те қиын шаруа емес. Расында кез келген нәрсе адамның ниеті мен әрекетіне тікелей байланысты. Сондықтан жас келін Айнұрға тілеріміз басыңа қонған бағың баянды болсын.